жүзден астам тұрғыны бар дайындыға ұлы бұйыл да әз наурызды ерекше қарсалды. Олыстың ұлы күніне орай кәсіпкер Біржан Шаймерденовтың жетекшілігімен мерекелігі шарай ұйымдастырылған. Оған алыс жақындағы елді мекен тұрғындары да қатысты. Ақпатамен басталған той ауылдағы білім ордасының ғимаратында жалғасын тапты. Тұрғындар өз ішінен үш ауылға бөлініп, тағамға толы дастархан жайған. Бұл келген жылды молшылықпен қарсы алайық деген түсінік. Ауыл азаматтары береке, ынтымақ, достық деп аталатын ауыл ауылдары аралап, бір-бір наурызбен құттықтап мәресәре болды. Үлкендерге шапан жабылса, мерекенің бас аяғында жүргендерге сыйлықтар табыс етілді. Жиналғандар арасында өз өнерлерін көрсетіп, көпті сүйсіндіргендер де табылды. Сондай-сондай деке ауылдарға бөлінді. Енді сол ауылдар өздерінің арасында конкурс жүргізеді. Біздің ауылда оңтүстіктен келген, Монголиядан келген, олар өздерінің салт-дәстүрлерін, нелерін көрсетіп атыр. Ойындарын, ескі өлеңдер ұмыт қалған. Осындай әрқашан мерекелік концерт өтеді қазір. Көп көрші ауылдардан келген кісілер бар. Осы жерде мінекей 500-дей халық жиналды осы мерекеге. Сол мерекені мінекей тойлап жатырмыз. Қазір арқан тарту, мына жерде аударыспақ, сондай ойындар жүргізіледі. Қошқар көтеру дейді. Оның барлықтерінде сыйлықтары бар, сол мерекені осылай мінекей тойлап жатырмыз. Бүгінде ауылдағы негізгі мектепте 70-тен астам бала білім алады. Бұл елді мекенде бастауыш сыныптарға арналған ғимаратта бой көтерген. Оған жергілікті кәсіпкер Біржан Шаймерденов 80 миллионнан астам қаражат жұмсады. Енді оқушылар облыстық, республикалық байқауларға, жарыстарға қатысып, өңір намысын қорғап жүр. Әсіресе жастардың спортқа деген ұмтылысы қуантады. Бәрі дерлік ұлттық ойынның түр-түрін меңгерген. Асықол өте жақсы ойын. Өзіміз ата-бабаларымыз ойынымыз. Асыққа қызығушылық менде міне 14 жасымнан пайда болды. Және міне бізде топта 10-15 шақты бала болады. Кешке келіп ойнаймыз. Ал Альбина Марат тоғызқұмалақтан аудандық облыстық жарыстардың жеңімпазы. Жақында Өскеменде өтетін республикалық чемпионатқа жолдама алған. Тоғызқұмалақпен негізі кішкентай жасынан анысам, бірақ та қаттырақ осы 5-ші сыныптан бері айналысып жатырмын. Көбінесе ол логикалық, математикалық жағдайға қарайды ғой. Сол логикалық несінен маған жақсырақ, оңайырақ түседі да. Басқа спорт түрлерінен қарағанда осы тоғызқұмалақ ойыны маған жақсырақ өзіме. Елді мекенде бес асықта қарқынды дамып келеді. Бес асық ол қазақтың ұлттық ойындарының бірі болып келеді. Бізде ол өте жақсы дамыған. Ол 12 турдан тұрады негізгі. Сосын 13-ші ол бізде ұпай жинаймыз. Қанша ұпай, кім көп ұпай жинайды, сол жеңіске жетеді. Негізгі 36 ұпай беріледі. Өте жақсы дамыған. Біз өзім 7-8 жасымнан бері айналысамын. Жарыстарға шығамыз. Осы мектептен жарыстарға шыққан оқушылар жүлделі орын, республикалық жүлделі орындар алғандар өте көп. Негізгі ойын өте оңай, әрі қызықты ойындардың бірі болып келеді. Ауыл тұрғындарының басты мақсаты ұлттық спорт түрін жастар арасында кеңінен тарату. Мерекелік бағдарлама асықпен тоқтап қалмады. Ортада ер азаматтар арқан тартысты, қой көтеріп білек күшін сынады. Бұдан бөлек аулада жастар алты баққан тепті. Ал қазақтың ұлттық спорт түрлерінен жеңіске жеткендерге сыйлықтар үлестірілді. Кейін мерекелік шара мәдениет үйінде жалғасты. Сахнада күмбірлеген күй ойнап, әнде шырқалып жатты. Тұрғындар ең үздік ұлттық киім, салт-дәстүрді көпшілік назарына ұсынды. Тұсаукесер, құда түсу, сырға салу, бесікке бөлу рәсімдері көрсетілді. Майра келінге сырға салу маған бұйырған екен. Әулетімізге құт болсын. Жақсы келін болсын. Қайнаға мекеуі бақытты болсын.
Кейін ауыл тұрғындары ашық аспан астындағы концерттік бағдарламаны тамашалады. Сахнада ақан сиратындағы облыстық филармония әртістері өнер көрсетті. Бұл да жергілікті кәсіпкер Біржан Шаймерденовтың тұрғындарға тартуы. Биылғы өтіп отқан наурыз жылдағыдан қарағанда ерекше. Оның себебі болып отырған ауылымызға көп деген семьялар көшіп келді. Моңғолиядан келген семьялар бар, оңтүстіктен келгендер бар. Солардың ақылымен оларда қалай өтеді, соның бәрін ұйымдастырып, бізде қалай өтті, соның шуын үш жақтан қосып, бір қортынды шығарып, содан кейін осы наурызды ерекше қылып өткізіп отырмыз. Ауылының биылғы өтіп отқан наурызы өте маңызды, қызықты болып отыр. Енді бәріңізді келген наурызбен құттықтаймын. Сол ақымыз мол болсын, егініміз жақсы болсын, халық соның қызығын көре берсін. Наурыз мейрамымыз қайырлы болсын деп айтамын. Облыс көлемінде бүкіл мұсылман халқын құттықтаймын. Ақ мол болсын деймін, жақсылық болсын, тыныштық елімізге, жұртымызға тыныштық берсін, амандық берсін, аман болайық. Жылда жылда осылай міне мынау көріп отырсыздар ғой, дайындық ауылында қалай өтіп жатыр міне. Жылда осылай өте берсін тойларымыз. Жақсылық тілеймін бәріңізге де, амандық. Мен оңтүстік Қазақстан облысы Жамбыл облысына көшіп келгенмін. Міне бұйырса 5-ші жыл мұғалім болып істеймін, ағылшын тілін пән мұғалімімін. Өте жақсы, ауыл өте керемет. Міне бүгінгі мереке күшті көңілді өтіп жатыр. Өте жоғарғы деңгейде, маған қатты ұнап жатыр. Бәрі де ұнады, бәрі де жақсы өтіп жатыр. Қазақтың салты бойынша өтіп жатыр бәрі. Мына наурыз мерекесіне, мына еліміздің әрбір отбасына бәріне жақсылық мереке, жақсылық қуаныш тілеймін. Бәрі отбасы, бала шағаларына бәрі аман болып, келесі жылғы Рамазан айына осы наурызға, наурыз Рамазан айы бәрі бірге болып отыр ғой. Бұл бір жақсылық қой, қуаныш. Сол келесі жылғы осы наурыз айына аман есен жетуге нәсіп етсін бәріміз. Наурыз өте жақсы өтіп жатыр. Мен отбасыма, еліме мейрамды құттықтаймын. Наурыз құтты болсын. 20 жыл болды осы ауылдың келініміз. Міне бір апта болды наурызға дайындалып, наурызымыз жақсы өтіп жатыр деген ойдамыз. Ауылдарға бөлініп, өнерлерін, салт дәстүрлерін көрсеттік. Ұлы соң болсын, ақ мол болсын, қайда жүрсек бәрімізде жол болсын. Тек қана осылай жақсылықта, аманшылықта дендеріміз сау болсын. Аман болайық. Мереке құтты болсын. Биыл Дайындық ауылына 95 жыл. Елді мекен өңірдегі үлгілі ауылдардың қатарында. Ауызбіршілігі мығым, тірлігі келісті. Осыдан 30 жыл бұрын 28 ауласы ғана болған ауылда бүгінде 80-нен астам отбасы түтін түтетіп отыр. 150-ге жуық бала бар. Дайындық агро серіктестігінің қолдауымен мектептен бөлек сауда орталығы, бірнеше қойма мен үйлер де тұрғызылды. Сондай-ақ ауылда май зауыты да салынып жатыр. Келер жылы тағы 10 үй бой көтермек. Айнұр Досан, Әділ Нұржанов, арнайы репортаж.